алатау етегіндегі бұл ауылдың құрылғанына ширек қасырға жуықтат. осы күні дархан ықшамауданында екі жүз мыңға жете қабыл адам тұрады жыл өткен сайын жайлы мекеннен жай тапқандары көп қазір мұнда мектеп жасындағы мыңнан аса бала бар жолы төселген суы беріліп жарығы жүрген ауыл демесең бала оқитын мектептен ада кесірінен сан оқушы сөмкесін арқалап көрші ауылдарға білім іздеумен дарханға жұрт қоныстанып ел қарасы көбейгенде аудан басшылығы төңірекке мектеп салып береміз деп уәде еткен екен алайда сол уағданың орындалмай жатқанына биыл 12 жыл болды аудан шенділері әу баста білім ошағын дәл осы жерге салмақ болған алайда кейін жоспар өзгеріп бұл орынға алатау ауданы ішкі басқармасы тұрғызылыпты полицейлердің ғимаратынан бөлек мұнда балабақша мен емхана да бар әлеуметтік нысандар шоғырланған аумақ төрт гектардан асады екен тегіс телімге бәрі сыйғанымен білім алар ошаққа орын табылмапты та. құрғақ уәделерін жұртқа жаудырумен жүрген шенділерден жұрт әбден жалыққан мектептің проблемасын біз айтқалы көп жылдай болды Ол мектептің 2008-2010 программасында кереттеген мәселе оған. Одан қалдық басқа мектепті жерде бөр бөлінгінде. Соның кейін кейінгі жылдар жаздық 2013-ке дейін, 2015-ке дейін дейін ақыры мың орынға шақталған білім ордасы бос жатқан осы жерге салынатын болып шешіледі бұл телімді де тұрғындар табан тоздырып әрең тапқан әйтсе де әкімдік қызметкерлері табылған аумақ титімдей деп мектеп салар техниканы төңірекке жолатпапты ал іргедегі ауылдарға балалар жаяулатып баруға мәжбүр қысты гүні қармен омбылап кемінде екі үш шақырым жүреді оларды таситын қоғамдық көлік те жоқтың қасы қыс бар жаз бар жауын шашын бар содан кейін балдарымызды уәйымдаймыз сарығат балдарымыз. кешке тамақ келген кезде кезде жылап келеді жаурағанның соншаы до тоо қолдары үсіп жанарына жас үйірген баланың жасы тоқтар кез жетті аудан әкімі көп күттірген мектеп келер жылы салынады деп қада айтты қазір жер қатынастары басқармасы қосымша келім бөлу мәселесін шешіп жатқан көрінеді керек жер бөлінген бойда мектептің іргесі қаланады дарханда бір жер бар уже келісіп ба отырмыз бір гектар оған тағы да бір гектар 400 алуымыз керек мұң орындық Ә, балы, ә, мектеп салуға жоспарланған сонда екі де төрт гектар жер керек міне осы бойынша қаламен жұмыс жасап жатырмыз он сегізінші жылға жоспарланған базынасы бар бұқара сай саланы жағалаудан да жалыққан мектеп мәселесі шешілсе қос араны жалғайтын осы жерге өткел салынат дегенге кәміл сенеді әйтпесе көліктер әрлі берлі ағылатын негізгі тас жолға жету үшін жасы мен жасамысы бар омақасалап жүруге мәжбүр дастан сейілханұлы әсет құндақбаев алматы телеарнасы